Саламатсыздар балалар. Бүгін 2-ші сынып 65-ші сабақтың тақырыбы бұрыш түрлері және көп бұрыштар. Бірінші тапсырма: суреттен сен қандай сызықтарды көріп тұрсың, оларды қандай топтарға бөлуге болады? Біз суреттен үш бұрыштарды көріп тұрмыз, ирек сызықтарды көріп тұрмыз, және тік бұрыштарды көріп тұрмыз, сүйір бұрыш және доғал бұрыштарды көріп тұрмыз, Енді келесі тапсырма. Мына жерде бұрыштардың түрлері көрсетілген. Осыған мән береміз. Біз келесі тапсырмаларды осыларға қарап орындаймыз. Тік бұрыш деп аталады, қиғашынан сүйір бұрыш деп аталады, және жатын қарап келгені доғал бұрыш деп аталады екен. Келесі бұлар көп бұрыштар. Олар неге бұлай аталады? Өйткені бұларда бұрыштар көп. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 бұрыш бар. Осылай бұрыштардың санына қарай көп бұрыштар деп аталады екен. Келесі тапсырма. Бұл фигуралардың барлығына не ортақ? 3 бұрышты сызғыштың көмегімен дәлелде. Бұл бұрыштардың барлығына тік бұрыш ортақ. Тік бұрыш, және тік бұрыш. Келесі тік бұрыштарды бұрыштардың төбесінен және көп бұрыштарды ата. Көп бұрыштар 1, 2, 3, 4. Осылай бұрыштарын санау арқылы біз көп бұрыштарды табамыз. Және бұрыштардың төбесін және көп бұрыштар, тік бұрыштарды. Төрт бұрыштардың төбесі дегеніміз мыналар деп айтылады. Келесі тапсырма. Шаршы пішінді қағазды ортасынан бүкте. Содан кейін тағы бір рет бүкте. Парақтың бүктеуін жаз. Сен қандай бұрыштарды көріп тұрсың? Енді бұл жерде біз бір парақты 4 рет бүктеп, және соны қайтадан ашқан кезімізде бізде мына жерде сүйір бұрыш пайда болды, және мына орталарда тік бұрыштар пайда болды. Мына жердің бәрі тік бұрыш деп аталады. Келесі шаршы пішінді қағазды суреттегідей көрсетілгендей бүкте. Содан кейін бүктеуін жаз. Сен қандай бұрыштарды көріп тұрсың? Бұл жерде тік бұрыштар, сүйір бұрыш, мына бұрыш сүйір деп айтылады, мына бұрыш. Және мына бұрыш, осы бөлінген сызықтардың бұрыштары тік бұрыштар деп айтылады. Келесі тапсырма. Есепті шығар. Спорт үйірмесінде Айдос 14 жаттығу, Нұрлан 9 жаттығу жасады. Ал Айдос пен Нұрлан бірге қанша жаттығу жасаса, Еркін сонша жаттығу жасады. Енді Айдос 14 жаттығу, Нұрлан 9 жаттығу. Айдос пен Нұрланның жаттығуын қосамыз. 14-ке қосамыз 9-ды тең болады 23. Демек, бұл жерде Еркінде 23 жаттығу жасаған екен. Келесі 4-ші тапсырма. 8-ге 17-ні қосамыз 25. Келесі 34, 43, 55. Келесі 18, 34, 90, 26, келесі 30, кейінгісі 100. Бұл жерде сіздерге тек есептің мәнін көрсеттім. Бірінші жақшаның ішін орындаймыз. Одан кейін жақшаның сыртындағы саннан аламыз, немесе қосамыз. Қандай амал тұр, соны орындаймыз. Ал мына жерде бірінші азайтуды орындаймыз, содан кейін қосуды орындаймыз. Түсінікті деп ойлаймын. Бүгінгі сабақ осымен балалар аяқталды. Сау болыңыздар.